Өнімді өндіру ғана емес, оны өңдеп тиімді бағамен сата білу қажет. Басты міндеттердің бірі ішкі нарықты да өз өнімімізбен қамту. Экспорттың үлесі де осы талап орындалғаннан кейін белгіленуі тиіс. Бүгін агроөнеркәсіптік кешенін дамыту мәселелеріне қатысты сөз алған сала мамандары осылай дейді. Қазақстанда қай өнім шетке сатылады? Шаруашылықтың қай саласы өрге басып келеді? Осы сауалдарға бүгінгі өзектінің кезекті санында жауап береміз. Ассалаумы ғалейкум. Мемлекеттің ауыл шаруашылығы саласын дамытуға қолдау арқасында экспорттық әлеует жыл сайын артып келеді. 2018 жылы агроөнеркәсіптік кешеннің сыртқы саудасы 3 миллиард теңгеден асқан. 2017 жылғы көрсеткіштермен салыстырғанда өсім 26% құрады. Бұл үлкен жетістік. Экспорттық жоспарды асыра орындап жатқан өңірлерді тарқатсақ, олар Атырау, Шығыс және Батыс Қазақстан, Ақтөбе облыстары мен Нұр-Сұлтан қаласы. Осылайша экспорттық өңделген өнім үлесі 37%-ті құрап отыр. Агроөнеркәсіптік кешен өнімдерінің экспортындағы өңірлердің үлесіне тоқталсақ, Алматы 17,6%, 532 миллион доллардың өнімін сыртқа сатқан. Қостанай облысы 499 миллион доллардың өнімін экспорттаған. Нұр-Сұлтан қаласы 438 миллион, Түркістан облысы мен Шымкент 373 миллион доллар өнімін саудалаған. Өткен жылы 110 миллион доллар өнімін экспорттаған. Шығыс Қазақстан облысы көш бастаған еді. Біздің басты экспорттық бағыттарымыздың бірі Иран елі. Бұл мемлекеттің батыс жақпен сауда қарым-қатынасы қиындағаннан кейін Еуразиялық экономикалық одаққа мүше мемлекеттермен тығыз байланыс орнатты. Сондықтан Қазақстанмен алыс-беріс бойынша жеңілдіктер молайды. Мәселен, Қазақстан биыл Иранға 500 мың тоннаға жуық бидай жеткізбек, ал келесі жылы экспорт көлемін екі есеге дейін көбейту көзделген. Есте болса, 2015 жылы Иран Республикасы шет мемлекеттерден астық алуын уақытша тоқтатқан еді. Осыған дейін олар тек қазақстандық арпаны тұтынып келген. Мәселен, 2017 жылы біздің ел Иранға 880 мың тонна арпа экспорттаса, былтыр бұл көрсеткіш 1550 тоннаға дейін жеткен. Иран Ислам Республикасына астық жөнелту Қазақстанның экспорттық әлеуетін еселей түседі. Біз отандық бидайды Иран еліне темір жол арқылы жеткізуді жоспарлап отырмыз. Одан бөлек Ақтау порты арқылы теңізбен өнім асыруға мүмкіндігіміз бар. Ет экспортына тоқталсақ, бұл салада Алматы облысының үлесі зор. Өңірдегі ет өндірісінің көлемі 3,7%-ке өсіп, өткен жылы экспортқа 1000 тонна ет шығарылған. Әрине, етті молынан өндіру үшін қордағы малдың басы толық болуы тиіс. Мысалға, өткен жылы Алматы облысының мал шаруашылығымен айналысатын қожалықтарына 497 миллион теңгеден астам несие берілген. Сыбаға мемлекеттік бағдарламасы бойынша бөлінген арзан несиені 14 шаруа қожалығы алып, бұл қаржы 1317 бас асыл тұқымды ірі қара сатып алуға жұмсалған екен. Елбасы еңбек өнімділігін және ауыл шаруашылығы саласындағы өңделген өнім экспортын 2022 жылға қарай 2,5 есеге ұлғайту туралы тапсырма берген болатын. Бұл бағытта Алматы облысындағы экспорт үлесі сояның, күнбағыстың, уыттың, крахмал өнімдерінің, балық пен балық өнімдері экспортының өсуі есебінен 37%-ке өсті. Табыс 57 миллион ақш долларына дейін ұлғайды. Ал ет экспортына сұраныс жыл сайын артып келеді. Былтыр сиыр етін дайындау 7%-ке өсті. Экспорт көлемі 1000 тоннаға дейін жетті. Биыл бұл көрсеткішті 4000 тоннаға жеткізуді көздеп отырмыз. Айта берсе, өзімізде өндіріліп, өзге елдерге сатылып жатқан өнім түрлері көп. Елбасы бастамасымен құрылған Еуразиялық экономикалық одақ осындай мүмкіндіктерді ашып отыр. Ендігі меже Еуропа мен батыс елдерінде қазақстандық өніммен қамту. Бұл белестің де бағынары сөзсіз. Сала мамандарына бұл бастамада жеміс тілей келе бағдарламамызды аяқтаймыз. Осымен тәмам, сіздермен болған Жұрағат Баман.